Петропавл қаласының әкімі Төлеген Закарьянов өз еркімен жұмыстан кетті. Ол өтінішті 1 қазан күні жазған. Төлеген Қабыкенұлы шаһар басшысы қызметін 2013 жылдың мамыр айынан бері атқарып келген. Облыстық әкімдіктегілердің айтуынша, ол отставкаға кету себебін отбасылық жағдайына байланысты екенін айтқан. Отбасылық жағдайына және басқа қызметке ауысуына байланысты Петропавл қаласының әкімі Төлеген Закарьянов өтініш жазды. Әзірше оның отставкаға кету мәселесі қарастырылуда. Төлеген Қабыкенұлына жоғары билік тарапынан ешқандай көңіл толмаушылық жоқ. Ол қызметін жақсы атқарды.